Оралда титтей нәрестенің бір қолы кесілді. Оның әкесі болған жағдайға дәрігерлерді кінәлайды. Салмағы 600 грамм болып неге келген ұл бала перинаталды орталықта болады. 20 күннен соң анасы сәбидің катетер тұрған оң қолы бозарып, жансызданып кеткен байқайды. Кейін тамырда қан ұйып қалғаны белгілі болады. 9 күннен соң Астанада операция жасалып, сәбидің оң қолы кесіледі. Облыстық медициналық бақылау департаменті сараптама жасап, дәрігерлердің кеш қимылдағанын анықтаған сараптама қорытындысы прокуратураға жолданды. Кінәлі болғанда дәрігерлерінде ойлаймын, бас мына нені қойғанда катетерді. Сосын ана не істейді оны? Инемен тығады ғой, игламен сол дұрыс тимей қалды ма екен кіргізгенде. Жолдасым келгенде неге олар памперсінің астына тығып қойды қолына? Көрсетпей. Сам көрсету керек қой, айту керек қой, уже тревога бекетіп несе. Көрсетпеді оған уже қарайып бара жатқанда, неге көрсеткен жоқ? Сосудистый врачты 2 күн күттік. Сосудистый врач келу үшін УЗИ өткізу керек. Неге УЗИ-ді сразу өткізіп, сосудистый врач шақырған жоқ? Сол жерде болатын еді ана қолды қалдыруға.